Сәлем бәріңе, біз қазір осы қысқа оқытыда келіп жатқан нұсқалардың ішінен математика есептерін талдайтын боламыз. Ал давайте кеттік. Бірінші есепте бізге мынандай екі үш бұрышты беріпті. Айтады, С бұрышы К бұрышына тең дейді, және MN, NK қабырғалары 30 сантиметр. То есть, мынау кішкентай үш бұрыш бізде тең берілді үш бұрыш екен. Вот. М төбесінен жүргізілген биіктіктің ұзындығын табамыз. То есть, мына жақтан былай биіктік түсірген. Вот. И осының бізге ұзындығын табу керек қазір. Так, ол үшін бізге бірінші мына бұрыштың қаншаға тең екенін тауып алу керек. Ол үшін үлкен үш бұрышты берген бізге. Ну, давайте енді былай сызайық. Үлкен үш бұрышты. Так, бұл жерде бізге былай биіктік түсіріп тұр, оның ұзындығы 27 дейді. Қабырғалары бізде 45 тең екен. Одан бізге альфаны табу керек. Оны қалай табамыз? Бізде осы жерде қазір синустар теоремасын қолдансақ болады, именно тік бұрыш үш бұрыштарға арналған. Ол қалай? Тік бұрыш үш бұрышта синус дегеніміз, қарсы жатқан катеттің, вот как раз қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы. То есть, сонда бұл жерде синус альфамыз не болады? Қарсы жатқан катеттің 27-нің 45-ке қатынасы. Вот енді осы жерден қысқартсақ, мынаның бәрі 9-ға бөліп жүрсе, мен 3 бөлінген 5 шығады екен. Демек, мына синус альфа бұл жердегі бізде 5-тен 3-ке тең. Демек, мына К бұрышы бізде тоже 3 бөлінген 5-ке тең екен синусы. Так, енді кішкентай үш бұрышқа көшейік. Вот. М, Н, К деген. Вот. Бізге мына М-нан түсірілген, М төбесінен түсірілген биіктік тапсын деген, бірақ бірінші бізге бұның басқа қабырғасын табу керек. Табанын табу керек. Бұның екі жағы 30-дан ғой. Бізге бұның табанын табу керек. Табан табу үшін мен жерден бұлай биіктік түсіремін. Вот, биіктік түсіремін N төбесінен бастап. Енді К бұрышын біз білеміз, К бұрышының синусы бізде 5-тен 3-ке тең. Енді К бұрышы арқылы мен қазір мына нені тауып аламын. Биіктігі қаншаға тең екен, табанына түсіп тұрған. Осы биіктіктің ұзындығын табайық. Сонымен К бұрышы бізде синус альфасы бағанағы С бұрышына тең болды ғой. Демек 3-тен 5 тең. Тағы да синустар теоремасын істетеміз. Қарсы жатқан катеттің, то есть биіктікті x деп алсақ, x-тің 30-ға қатынасы, то есть гипотенузаға бұл жерде. Енді осы жерден қазір x тауып алу керек бізге. Мына кәдімгі есептейтін болсаңдар, x сендерде 18 шығады. Вот. Сонымен мына биіктіктің 18-ге тең екенін тауып алдық. Енді барып табанын табу үшін мына кәдімгі тік бұрыш үш бұрыштың несін қолданамыз, пифагор теоремасын. Мына бізде 18, мынау 30. Сонымен 30-ның квадратынан 18-ның квадратын алсаңдар, азайтсаңдар, сендерде 24-тің квадрат шығады. То есть, жер 24 болады екен. Мына бір жері 24 болса, общий табаны қанша болады бізде? 48 болады, иә? Вот, 48-ге тең екен. Енді барып, вот сұраған затын тауып тапсақ болады. Так, M, N, K. Мына жақтан былай, вот биіктік түсірейік, осыны табу керек бізге. Биіктік түсірсек, биіктік бізде 90 градус болып түседі. Мынау бізде таптық 40 қанша екен? 48 екен. Мына бұрыштың синусын білеміз. Синус 5-тен 3-ке тең ол жерде. И тағы да қазір осы синустарды қолданамыз. Бұл үш бұрышты жеке мәйқа сызып алайын мен. Былай жер кішкене бұрышты болып кетті, но әдейі сұнып отырсыңдар. Жер 90 болды. Иә? Мынау 48 болды, көріп тұр. Мынау табаны типа бізде. Вот. Мынау бізде синусы 5-тен 3-ке тең екенін білеміз. Енді қазір осы жерден қайтадан синустарды қолданамыз. 3 бөлінген 5 бізде тең, как раз вот мына бұрышқа қарсы жатқан катеттің мынаның гипотенузаға қатынасы, то есть x-тің 48-ге қатынасы. Енді осы жерден x-ті табамыз. X табатын болса, бұл жерде 28.8 шығады. Вот осы есептің бізде жауабы ол C нұсқасында тұр бізде. Надеюсь, бәрі түсінікті болды. Келесі есепке кеттік. Келесіде бізде периодтық бөлшек берген, периодтық бөлшек деген жақшы әңшіде тұрмасам бізде қайталана береді деген сөз. Дальше кете береді қайталана. Вот, бір үтір жақшы әңшіде 2 дейді. Бөлінген 0, үтір жақшы әңшіде 11 дейді. Вот, қазір осыны бізге біз жай бөлшек айналдырып есептеу керек. Енді мынан бізге қалай жай бөлшек айналдырады. Ылғи алдыңғы бүтін саны бүтін болып жазамыз, кәдімгі аралас бөлшектегі бүтін саны сияқты. Вот, потом
жақшаның ішінде қанша сан болады, қанша цифра болады. Вот. Сонша бөлшектің бөлімінде 9 болу керек. Вот. Жерде мысалы бірінші бөлшекте біз жақшаның ішінде қана 2 тұра, вот, бірақ 9 жазамыз. 2, 3 сандар болса, сонша 9 жазамыз. Ал жақшаның алдында тағы бір сандар болса, мысалы жақшаның алдында сандар тұрып қалса, 9-дан кейін сонша 0 жазамыз. Тоже ескере жүрсеңдер болады, басқа түрдегі есепке келіп қалса. Вот, потом үстіне алымына не жазамыз? Алымына общий түрден кейін тұрған заттарды жазамыз. То есть 2 нам жерге. Түсінікті бөлінген, жерде 0 так 0 бүтін жазбай қоямыз. Сонымен жерде 11 екен, то есть 2 цифр тұр, жақшаның ішінде, демек 99 болады. И үстіне общий жақшаның ішіндегі заттарды жазамыз. Вот. Енді мынау кәдімгі есепте алатын шығармыз. Мен так араласты жай бөлшек айналдырайық, жерде 9-дан 11 шығады, мынау көбейтіп алып кетеді. 11 бөлінген 99 бөлінген 11 деп. Мынаумен мынау қысқарады, мынаумен мынау қысқарады, сонымен 11 қалады екен бізде. Вот осы есептің бізде жауабы А-ға тең. Келесі есепке кеттік. Келесі есепте бізде 10%-тік тұзды су ерітіндісіне 50%-тік тұзды су ерітіндісін қосылды дейді. Жаңадан алынған тұзды ерітіндінің концентрациясы 40% болды. Алғашқыда алынған ерітінділердің массаларының қатынасын табамыз дейді. Былай жаза салайық. Екі ерітінді қосқан. Бірінші 10%-тік, екіншісі 50%-тік. И қосқан кезде бізде 40%-тік концентрация шықты дейді. Так, сонда мынаның массасы X, мынаның массасы Y болсын. Екеуінің қосындысы X плюс Y болады. Вот. Ал бұның проценттік өлшемдерін былай жазамыз. 10% десе 0.1x, 50% десе 0.5y болады бізде. Вот. Екеуінің қосындысы как раз нені береді бізге? 40%-ті береді. Вот осы жерден қазір біз мынандай не жасаймыз? Пропорция жасаймыз. Яғни осылардың мынандай массасы ертінділік проценттік түрдегі массасы так өздерінің массасының қосына қатынасы бізде тең болу керек как раз вот осыған. Мынаны бірақ бұл 100-ге көбейтіп қоямыз, өйткені процент түрде алып отқаннан кейін 40-қа тең болу керек дейміз. Вот енді осы жерден қазір x пен y-дің қатынасын тауып алсақ бізде есептің жауабы шығады. Так, мен жерде мынаны 0-ден қысқартып жіберейік, потом 4 пен 10-ды қысқартсақ мына жақта 5, мына жақта 2 болады. Так, енді давайте x плюс y-ді былай қарай оң жаққа пропорция жасап жіберейін. Мына жақта мыналар тұра берсін. Так, 5 көбейтілгені бар, потом 2 көбейтілген x плюс y болады. Давайте мына 10-дық бөлшек тұрғанда мен жай бөлшек түрінде жазайын. 0.1 деген 10-нан 1 x, демек x бөлінген 10. Мынау бізде 0.5-тен 2-ден 1 болады. Сонда y бөлінген 2, иә, көбейтілген 5. Мына жақта 2x плюс y болады. Давайте мына жақта кішкене орын жетпей қалды, мына бөлшекке салайын мен. Вот. Так, енді мынаның ішінде ортақ бөлім беріп есептесек, мынаны 5-тен береміз, сонымен x плюс 5y бөлінген 10, сыртында көбейтілген 5 болады. Потом мына жақта 2x плюс y. 5 пен 10 қысқарады, 2 қалады, 2-ні мына жаққа пропорция жасап жіберейін. Сонымен x плюс 5y тең 4, көбейтілген x плюс y. 4-ті көбейтем, 4x плюс 4y. X-ті бері қарай, 4y бері қарай, сонда y тең 3x болады. X-ті бері қарай бөлеміз, сонымен y бөлінген x бізде 3-ке тең екен. Или наоборот аламыз, x бөлінген y бізде 3-тен 1-ге тең деп. Сонымен қатынастары бізде 3-тен 1-ге тең екен. Ол тұсы нұсқасында тұр бізде. Келесі бір екі мынандай есептер қарастырамыз. Шектеусіз кеңімен геометриялық прогрессияның қосындысын табыңыз дейді. Бұл жерде бізде бірінші мүшесі 1-ге тең екен. Еселігі бізде q, иә. Оны табу үшін бірінші мүшесінен бөлесіз сақ болды. Сонда 2 бөлінген 3-ті білеміз 1-ге, сонымен қайтадан өзі 2 бөлінген 3 шығады, иә. Вот. Еселік сонымен 3-тен 2-ге тең екен. И все, бізде қосындысының формасы қалай шектеусіз геометриялық прогрессияда? b бөлінген 1 минус q. Вот осыған қоясыз, қазір есептің жауап шығады бізде. 1 бөлінген 1 минус 2 бөлінген 3. Бұл жерден 1 бөлінген 3 шығады.
И бөлсек әрине 3 деген есептің бізде жауабы шығады екен. Е нұсқасында тұр. Нүкте S-ті мынандай теңдеу заңы бойынша түзу сызықты қозғалады дейді. Нүктенің қозғалысы бастағаннан кейінгі екінші секундтық жылдамдығын анықтаңыз дейді. Вот егер бізде жылдамдық сұрап тұрса, мынадан туындаласыздар, потом барып осы секундтарын қоясыздар. Ал егер үдеу сұраса, екі рет туындаласыздар. Вот енді жерде бізде жылдамдығын сұраған, бірінші туындалып, потом барып тұның мәнін қояды екенбіз. Туындалатын болса 6-ты минус 5 қана болады екен. Енді осыған 2-ні қойсақ тұның орнына әкеп, сонда 12-ден 5-ті азайтсақ бізде 7 шығады. 7 метр секунд есептің бізде жауабы ол па нұсқасында тұр. Келесі бізде сұрап тұрғаны дөңес көп бұрыштың сыртқы бұрыштарының қосындысын табыңыз. Дөңес көп бұрыштардың сыртқы бұрыштарының қосындысы бізде ылдида 360-қа тең болады. Просто жаттап алатын сызыққа тең. Келесі бізде екінші мүшесі 17-ге тең, айырмасы 3-ке тең арифметикалық прогрессияның 21-ші мүшесін тап дейді. А 21-ді табу керек. Арифметикалық прогрессияда бізге любой затты табу үшін сұраған ылғида А1 мен Д керек. Вот Д бар, А1 жоқ бізде. А1 табу үшін как раз вот екінші мүшесін берген. Бізде мүшелерді қалай ашылады вообще? Прогрессияда арифметикалық. АН бізде былай ашылады. А1 қосылған АН минус 1 Д деп. Вот осы формуламен А2-ні ашатын болсақ, А2 дегеніміз бізде А1 қосылған Д болады. Енді Д бар бізде. А2 бізде 17-ге тең. Өстіп қазір абырды тауып аламыз. Сонымен абырымыз бұл жерде бізде 14-ке тең екен. Абыр бар, д бар, енді барып 21-ші мүшесін тапсақ болады. 21-ші мүшесі бізде абыр қосылған 20-ды деп ашылады. Енді осының орнына қоямыз сандарды. 14 қосылған 20-ды бізде 60 болады. Сонымен 74 бізде есептің жауабы екен. С нұсқасы. Келесі жұп функцияны көрсетіңіз дейді. Так, енді бұл жерде чисто вариант талдап шығарасыңдар. Жұп функцияны вообще қалай анықтайсыңдар? Тұрған x-тардың орнына ылғида минус x аласыңдар. Минус x жазасыңдар x-тардың орнына. Потом ең соңында осы функция ешқалай өзгермесе, қайтадан өзі шықса, онда функция жұп деген сөз. Ал егер алдына минус шығып кетсе, онда тақ деген сөз. Ал егер таңбалар ауысып кетсе, қазір заттардың, онда жұпта тақта емес деген сөз. Мысалы біріншісі x плюс косинус 2x дейді. Енді ол x-тің алдына минус алып қоямыз. Сонымен минус x плюс косинус минус 2x дейсіздер. Вот, не болады бұл жерде? Мынау бізде минус x түрінде қалады. Ал косинус бізде жұп функция. Жұптың аргументі косинус бізде ылғида плюс болып кетеді қайтадан. Косинус 2x деп қайтадан жаза береміз. Видите, мына жерде уже таңбалар ауысып кетті бізде вообще. Мынакі минус, мынакі қалып қалды. Минусты алдына шығара алмайсыңдар. Тақ деп, ну тақта жұпта емес деп айтасыңдар мынандайды. Вот. Ну, бізге ең главное бұл жерде жұпты табу керек қой, демек сразу керек емес. Келесін қарастырайық. Косинус 4х минус 2х куб дейді. Косинус 4х-тан бізде қазір минус х қойса қайтадан өзі шығады. Вообще косинустағы өзін жаза берсек болады, ол бізде жұп функция екені ясно негізінен. Ал мына жерге вот х-тың орнына минус х-ті қойсам не болады? Кубтаған кезде ол минус болып шығады. Демек мына плюс 2х куб болып кетеді. Вот мынау бізде таңбасы ауысып кетті вообще общий. Бұл да жұпта тақта емес бізде. Келесі не дейді? Мысалы синус 5х минус 2х куб. Так қоямыз. Алдына синус минус 5х дейміз. Мынау немесе минус х. 2 минус х-тың кубы дейміз. Сонымен мынау бізде минус синус 5х болды. Синус бізде тақ функция. Мынау бізде плюс болып кетеді. Минус х-ті құптасақ, 2х құп болады. Осы жерде минус шығып сандықтан шығарып жіберемін, например, да? Видите, минус х, потом минус 2х құп болып қалады. Демек, алдына минус шықса осылай, мынау функция бізде тақ деген сөз. Бұл вообще сендерге келесідегі нелерге осындай есептер келіп қалса, мысалы тақ деп сұрап қалса. Жақшаңшы сыртынан шығарған кезде жақшаңшы бұрынғыдай қалса, бірақ жақшаңшы сыртынан минус тұрса, онда функция тақ деген сөз. Понятно? Алдыңғы жағдайларда олар бізде жұпта тақта болмады. Келесі. Мынаны еще растайық. Так, давайте соңғысын сразу растайық. Соңғысы бізде вот как раз шатка. Синус квадрат 5х минус 3х. Вот синус квадрат минус 5х 3 минус х 4 деп аламыз. Не істейміз сонымен? Синус бізде
тағы функция дедік, минус алдын ашады, бірақ квадрат деген соң минус тағы да бір рет алдын ашады. Минус пен минус бізде плюс береді. Немесе квадрат десе ылғи да плюс шығады деп ойласаңдар болады. Вот просто бес икс қайтадан шықты, мына жақта үш икс минус икстің төрт төресі қайтадан плюс икс береді. Демек үш икс төрт. Видите, функцияда ештеңе өзгерген жоқ, басында қалай тұр, тура солай қалды. Демек вот осы функция как раз бізде жұп функция деген сөз. Есептің жауабы е болады. Келесі а минус үш жеті нүктесінің координаталары басына қатысты сағат тіліне қарсы 90 градус бұрғандағы нүктенің координатасын табыңыз дейді. Бұған негізінен просто былай сіз табасыңдар да болады. Негізінен басты ауыртпай, мысалы x-ы минус үште, y-ы жетіде дейді мына жерде. Вот былай тұрған типа төрт бұрыш дейсіңдер, одан осыны сағат тіліне қарсы 90 градусқа бұрды дейді. Демек былай келді ғой бұл мына жаққа. Видите, былай бұрылды деген сөз. Демек вот x-ы мына жерде болады. Минус жетіде, яғни y-ы вот минус үште болады. Демек минус жеті минус үш деген е нұсқасына тұр, осы есептің бізде жауабы болады. Келесі аб кесіндісі бцд-ға бізде перпендикуляр дейді. Аб төртке тең, адб мына, ну давайте сызайық бірінші. Мынандай үш бұрыш болсын. Мынандай сызайық. Вот мынау бізде аб кесіндісі. Аб кесіндісі. Потом бцд, вот үш бұрыш болсын. АДБ 30 градус дейді. АДБ, то есть ортасына тұрған әріптің бұрышы болады ылғида. Мына бізде 30 градус дейді. Мына перпендикуляр 90 градус. БД CD-ға перпендикуляр дейді. БД CD. Бұл жерде 90 градус екен жер. CD бізде 6-ға тең дейді. АЦ кесіндісінің ұзындығын табыңдар дейді. Так, енді бұл жерде нөтілке теңі. Табайық. Вот, қараңдар. Мынау 30 градус болса, мынау 90 бізде, мынау демек 60 градус болу керек. Өйткені үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы бізде 180-ге тең. Вот 90, 30, 60. Енді мынандай бар бізде тік бұрыш бұрышта 60 градусқа қарсы жатқан катет, вот мына катет. 30 градусқа қарсы жатқан катетке түбірасы 3-ті көбейте салса шығады деген. Вот 4 түбірасы 3. Соны жаттап алсаңдар болады. Бұл негізі кәдімгі Пифагор несінен шыққан заттар ғой бәрі. Синустар, косинустар дегеннің бәрі. 4 түбірасы 3. Так, енді мына бұрышты табайық. Ой, мына қабырғаны. Ол бізде астына табанына жатқан үш бұрыштың гипотенузасы болып тұр, иә. Бұл жер 4 түбірасы 3 болса, 4 түбірасы 3 болса, мына жер 6 болса, екеуінің квадраты болса, қазір гипотенуза как раз ұзындығы шығады бізде. Демек 4 түбірасы 3-ті квадраттасақ 48 болады. 48-ден 36-ны азайтамын. Сонымен түбірасы 12 шығады менде мына бір түбірде. Түбірасы 12 бізде частично түбірден шығатын сан, ол бізде 4 көбейтілген 3 қой, демек 2 түбірасы 3 болып айналып кетеді осы 2 түбірасы 3-ке. Демек мына қабырға бізде 2 түбірасы 3-ке тең екен. Видите, мына жерде мына үш бұрышпен жұмыс жасайды. Бұл жерде тоже тік бұрыш үш бұрыш, жер 90 еді. Қазір сонда АЦ деген бұл жерде гипотенузасы болып тұр. Вот соны тапсақ қазір болды, есептің жауабы бізде шығады екен. Тоже істейміз, тоже екеуін бір біріне квадраттап қосамыз. 16-ны қосам, 2 түбірасы 3-тің квадраты как раз 12 болады. Сонымен 16-12. Так, нет, мына жерде мен азайтып жіберіппін. Негізі қосамыз, өйткені мен гипотенуза деп ойлағанмын ғой мынаны. Қосамыз мына жерде, и потом шекен қосып, как раз гипотенуза табамыз. Сонда мына жерде 12 емес, түбірасы 84 шығатынын сызсақ болады. Енді как раз мына жерде квадраттасам, 84 болады ғой, қосса. 84-ке 16-ты қосам, как раз мен 100 шығады менде. 100-ді түбірасынан шығарсақ 10 болады екен. Сонымен есептің жауабы Д нұсқасы болса, кішкене шарасы кеттік. Келесі есепте геометриялық прогрессияның екінші бөлігі 4-ке тең дейді, еселігі 2-ке тең дейді. Болатын геометриялық прогрессияның алғашқы 10 мүшесінің қосындысы тап дейді, S онда. Формуласы қандай бізде? Sn тең b1 qn минус 1 q минус 1. Енді не істейміз, осыны формуласына қойып табасыламыз. Бірақ до этого бізге b1 керек. b1-ді табу үшін b2-ні ашып жазу керек. Бағанағы арифметикалық прогрессиядағы сияқты бұл жерде мүшелер саны былай ашады. Bn деген бізде b1 көбейтілген qn минус 1. Демек b2 дегеніміз бізде b1 көбейтілген q деген сөз. Вот енді қазір еселігі бар, бізде q бар. Сөйтіп b1-ді табу аламыз. 4 тең b1 көбейтілген 2. Сонымен b1 бізде әрине 2-ге тең болады екен.
Епсе енді мына формулаға қойып алды, бізде 2, потом 2-нің қаншасын тап деді бізге? 10, 10 дәрежесін табу керек. Өйткені алғашқы мүшесін қосындысы табу атырып қой. 10 дәрежесін табу атын болсақ 1024 болады, потом одан бірді азайтсақ 1023 болады екен. Бөлінген 2-ден бірді азайтсақ 1 бізде. Сонымен 2-ке 1023-ті көбейтсек, 2046 шығады екенбізде, ол Б нұсқасында тұр. Келесі өрнектің мәнін табыңыз дейді, мынау негізінен простой есеп. Оңай жолдарын іздесеңдер де болады, немесе просто есепті санға да қиын емес, 256, 64 көбейтілген 4, 64-ке 4 көбейтсеңдер 256, 256-тан 256-тан азайтсақ әрине 0 шығады. Б нұсқасы есептің жауабы. Келесі бізде шардың радиусы 6 квадраты 2 дейді. Давайте сұрастырайық мынаны берген затын. Так, мына шар центрі былай берген екен. Мына шар радиусы былай тұрған мен 6 квадраты 2 тең. Потом былай жазыптық. Не дейді бізге? Жазыптық. Мен қиғанда пайда болған қиманың ауданы 9 пи квадрат дейді. Сантиметр квадрат. 9 пи дейді. Онда жазықтық шар центрінің қандай қашықтықта орналасқанын табыңыз дейді. Так, бізге ол үшін керек. Ол үшін бізге мына қиған жазықтықтың радиусы керек. Мына радиусы керек, потом ара қашықтығы мынау болады бізге. Ара қашықтығын как раз қазір пи формуламен табамыз. Ол үшін ауданы бізде 9 пи квадрат деді ғой, 9 пи деді ғой. Бізде формуласы қандай бізде? Пи эр квадрат вообще дөңгелектің ауданы. Вот осы бізде 9 пиға тең дейді. Сонымен пи мен пи қысқарады. R квадрат тең 9 болады, сонымен R тең әрине 3-ке. Вот осылай радиусын таба алдық, 3-ке тең екен. Енді қараңдар, мынау бізде гипотенуза болып тұр, мынау катет болып тұр. Мына араға шықты, бізде екінші катет болады. Қалай айтамыз? Әрине пифагормен 6 түбірасы 2-нің квадратынан азайтамын 3-тің квадратын. Сонымен түбірасына. Мынау бізде 36, 36-ге көрсем 72, 72-ден азайтамын. 9-ды бізде 63 түбірасы. Түбірасы 63 деген бізде 9 көбейтілген 7 деген сөз. 9 бүтін бірден шығып кетеді. 3 болып, 3 түбірасы 7, вот как раз есептің жауабы. Так, жаңа шектеусіз кемел геометриялық есебін атта кеттік, ол бағана шығады, оған есеп. Смысл жоқ қайтып шығады. Келесі не дейді? X минус 1, X плюс 2, кіші 0-ден дейді. Теңсіздігінің шешім болатын сандарды анықтаймыз дейді. Енді бұның әрине шешімі болған, X кіші 1-ден, X кіші минус 2-ден шығады. Бірақ теңсіздік тұрса, бірақ санау сөйбі атын ұмытпаймыз. Вот, бір санау сөйбі болды, минус 2 және бір сызамыз. Плюс, минус, плюс, дей саласындар сағасып. Минус шығам бөйесіндер. Минус шығам бөйеміз. Еп сөз сөмен, ответ бізде минус 2-ден 1-ге дейін. Сөмен, қандай сандар бола алатын қарастырайық мүмкінде бізде варианттарда. Так, Б бола алады. Так, так, так. Қайсыста? G бола алады және H бола алады. Бұл қалғандар вообще келмейді бізде. Вот осы есептің бізде жауаптары екен. Келесі бізде төмендегі сандар жұптарының ішінен мынадай теңгелер жүйесі беріпті. Қайсысы қанағаттандырады дейді ответтердің ішінде. Мына жерде, конечно, варианттарды қойып табуға болады, бірақ сандар вообще неудобный сандар, вот. Так что лучше шығарып ответін тапқан дұрыс сұрақ. Енді, конечно, прям шығармайсыңдар, оптада осылай кетіп қалса. В крайнем случае уақыттарын кетіріп, қойып көріп, дұрыс жауабын тапсаңдар болады. Ал енді шығарайық. Берілген жазар, x квадрат 3x минус 2y плюс y квадрат минус 1. 2x квадрат плюс 11x минус 5y плюс 2y квадрат тең минус 3. Осы есептерге келеді иногда жүйелер. Вот, x квадрат, y квадрат келеді және x пен y-тің өздері келеді. Вот осындай көп теңгелер жүйелерінде сіздерге негізінен мына x квадрат пен y квадраттан жойып жіберу керек, егер сондай возможность болса. Поэтому, қараңдар, мен мына бірінші теңдеуді 2-ге көбейтемін. 2-ге көбейтсем, бірінші теңдеу 2x квадрат плюс 6x минус 5y, 4y плюс 2y квадрат тең минус 1-ге болады, бұл жерде тең ғой. Тең минус 2-ге болады. Вот, бірінші теңдеу мынандай болып кетті бізде. Енді вот как раз екінші теңдеуден мына тұрған теңдеу, мына бірінші теңдеуді азайтып тастаймын. Вот сонда 2x квадрат мен 2x квадрат 0 болып кетеді. 11x-тан 6x азайтсам 5x болады. Минус 5y
азайтылған минус 4 келіп болады. Бұлай болады ғой, минус 5 келіп азайтылған минус 4 келіп. Мұна минус пен минус плюс болып келеді. Вот минус 5 келіп плюс 4 келіп болады. Сонда просто минус y қалады. Так, y квадратта, 2y квадратта, 2y квадратта жазсам, тоже 0 болады. Минус 3-тен минус 2-ні азайтсам, тоже плюс болады да, тең минус 1 деп қалады. Бітті, вот осылай, наконец-то оңайлатып алдық. Мұның бәрін істедік, потому что бізге қазір бір өрнек, айнымалын өрнектеп алу үшін. Осы жерден қазір y-ді өрнектейміз. Y тең сонда 5x плюс 1 болады. Вот, наконец-то мен не істедік, y-ді өрнектеп алдық. Енді осы тапқан y-гімізді әкеп, жердегі y-тердің орнына әкеп қойсақ болады. Так, жәріміз бірі. Сонда x квадрат плюс 3x минус 2 көбейтінген 5x плюс 1 плюс 5x плюс 1-дің квадраты тең минус 1-ге. Енді жақсыларды ашу керек бізге қазір. Минус 10x, минус 2. Так, нақты 25x квадрат плюс 10x плюс 1. Яққа минус 1-ді кесек, тоже плюс 1 болады тең 1-ге. Сонымен 1-ге 1-ді қоссақ 2 болады, олмен минус 2-ге бізде шойылып келеді. Қалғандарын так қосса 26x квадрат, 3x-қа минус 10x азайтсақ, минус 7x, оған 10x-ті қоссақ, мына тұрған. Немесе, мына 10x пен минус 10x жойып жүрсек, бізде қалады қанша? Плюс 3x деп. Бітті тең 0-ге. Осы жерден x жақшы сыртына шарам, 26x плюс 3 қалады, так, тең 0-ге. Сонымен x тең 0, жерден x тең минус 3 бөлінген 26 шығады екен. Все, x-тар таптық, y-тар табу үшін жерге кеп қоямыз x-тарын мен. Бірінші, x 0-ді кеп қойсақ, y-гіміз 1 шығады екен. Бірінші ответ, сонда бізде 0 және 1. Келесі, минус 3 бөлінген 26-ны қойсақ, не болады? Так, минус 15 бөлінген 26 болады, плюс 1. Енді ортақ бөлім береміз, сонымен минус 15 плюс 26 бөлінген 26 тең 11 бөлінген 26 болады екен. Сонымен екінші ответ бізде минус 3 бөлінген 26 және 11 бөлінген 26. Бұл екінші ответ. Сонымен бізде қандай нұсқа E және F деген есептің бізде жауаптары болады екен. Бәтті. Так, келесі бізде теңдіктер жүйесін берген, ең үлкен бүтін шешімін табыңыз дейді. Бұл бұлай жазылар, 3x плюс 18 бізде түбірасты кіші 6-дан. Потом түбірасты 5 плюс 4x кіші үлкен немесе тең, түбірасты 3 минус 2x-дан. Потом жүйеге бізде бұны ақталуыстар кіреді. 3x плюс 18 үлкен немесе тең 0-ден, 5 плюс 4x үлкен немесе тең 0-ден, 3 минус 2x үлкен немесе тең 0-ден. Жүйе. Так, біріншісін шығарайын, 2 жағын квадраттайым. 3x плюс 18 на квадрат асам 36. 18 бұлай қарай бірсе тағы 18 болады. Сонымен x кіші 6-тан шығады. Бірінші сынақ етші қалай, x кіші 6-тан. Екіншісіне тоже 2 жағын квадрат айсылам. 5 плюс 4x үлкен емесі тең 3 минус 2x-тан. 2x бір қарай кесім 6x. 5 бұлай қарай бірсе минус 2 болады екен. Сонымен x үлкен емесі тең минус 2 бөлінген 6-тан немесе минус 3-тен 1-ден. Так, келесі, мұнан шарамыз, жүрден x үлкен емесі тең, минус 6-тан болады. Так, басып қойық. Үшіншісін x үлкен емесі тең, минус 5 бөлінген 4-тен. Төртіншісін x кіші емесі тең, 3 бөлінген 2-тен шығады. Вот осылай. Енді аламызды бәрін сызамыз. Қанша шықты бізде? Так, 5-еуі. Біріншісіне не шықты? 6-тан кіші дейді. 6-тан қасы салып. Потом, минус 6-тан үлкен дейді. Мынау бізде. Былай қарай. Мынау минус 3-тен 1-ден үлкен дейді. Так, примерді. Бейте салып. Вот. Потом, минус 5 бөлінген 4-тен үлкен дейді. Толдың ерде болсын. Олай үлкен саны үлкен. Кіші саны. Потом 3 бөлінген 2-ден кіші дейді. 3 бөлінген 2 бізде мен ерде. Сонымен 5 рет қиылысқан жері бізде минус 3-тен 1-ден 3 бөлінген 2-ке дейін екен.
минус 3-те 1-ден 3 бөлінген 2-ге дейін. 3 бөлінген 2 деген бізде 1,5, иә? Вот, но бірақ потенциал емес 1,5 деген бізде. Ондық бөлшек. Ең үлкен бүтін шешім бұның алдында тұрған не болады? 1 болады, иә? Вот, сонымен есептің жауабы бізде 1 екен. А нұсқасында тұр. Келесі бізде f от x тең tan x квадрат. 3x функциясының x 0 тең pi бөлінген 4 нүктесіне туындысының мәнін табамыз дейді. Демек, қазір мынаны туындысы тауып, x-ның орнына pi бөлінген 4 қойсақ, есептің бізде жауабы шығады. Енді мынандай функцияға квадратпен беріп тұрса, онда күрделі функцияның туындысын табатын формуланы қолданамыз. Мынандай болсын, вот осының туындысы бізде an болады көбейтілген, потом kx қосылған l-дан туынды аласыңдар, потом kx қосылған l-дан дәрежесіне бір азайтып тастайсыңдар. Вот егер функция квадратпен берсе, туынды да осы формуламен қолданып шығарасыңдар. Енді туындысын тапсақ, мынау бізде вот мынау алда сан а деп тұр ғой, а бұл жерде бізде 1-ге тең. 2-ге 1-ді көрсек 2, потом тангенс 3x-тан туынды алсақ не болады бізде? 3x-тің туындысы бөлінген косинус квадрат 3x болады. Көбейтілген, потом тангенстан дәрежесіне бір азайтып тастаймын. Квадрат 2-ден 1-ді азайтсам 1, сонымен тангенс 3x-тің өзі қалады. Болды негізінен, енді барып не істей берсек болады? x-тің орнына pi бөлінген 4-ті қоя берсек болады. Сонда 2 көбейтілген, немесе сразу бетейік, 6 бөлінген косинус квадрат 3pi бөлінген 4 болады. Көбейтілген тангенс 3pi бөлінген 4. 3pi бөлінген 4 деген бізде 135 градус болады. Вот енді оны қалай табасыңдар? Оны табу үшін негізінен, егер кестені білмесеңдер, обязательно келтіру формулаларын білу керек. Оны табу үшін синус, ой, синус деп болады. Косинус 135-ті мен неде боламын? 90 плюс 45 деп аламын. Сонымен 90-ды функция ұсады, бұл бізде синус 45 болады. Синус 45-те бізде турасы 2 бөлінген 2-ге тең. Все, так, енді бұл жерде квадрат деп тұрғаннан кейін таңбасын таппай қойсақ болады. Тангенс табайық. Тангенс 135 градус. Тангенс 90 плюс 45 деп аламыз. Келтіру арқылы сонымен 90-ды функция ұсады, катангенс 45. Енді бұл жерде таңбасын табу керек. 90 плюс деп тұрса, былай қарай жүреміз. Сағат тіліне қарсы 90-дан бастап екінші ширек. Екінші ширекте тангенстің таңбасы бізде минус. Демек, мынау минус 45 болады. Минус катангенс 45 деген бізде минус 1-ді береді. Вот осылай таңбалардың бәрін тауып алдық. 6 бөлінген сомен түбірасы 2 бөлінген 2-нің квадраты 2 бөлінген 4 болады. Көбейтілген мынау бізде минус 1-ге тең болатын болды жаңа. Так, 2 мен 4 қысқартсақ 2 демір болады. 2 үстіне көбейтіліп кетеді 12. 12-ге минус 1-ді көбейтсек минус 12 деп есептің жауап шығады. Ол бізде B нұсқасында міне тұр. Келесі бізге трапеция шеңберге сырттай сызылған дейді. Шеңбер радиусы 10 см дейді. Байтыс алсайық. Так. Ал трапецияның бүйрік қабырғаларының қосындысы бізде 40 см дейді. Трапецияның ауданын табамыз. Қарадар, трапецияға біз іште шеңбер сыламыз, когда екеу қабырғасы осы бүйірғалары тең болған жағдайда. Екеу тең бізде. Так, потом іште шеңбер сызуға болады, когда қарама-қарсы қабырғаларының қосындысы тең болған кезде. То есть, а, б болсын, екеу с болсын, например. А плюс п тең, с плюс с, немесе 2с, вот осылай болу керек бізде. Енді 2С, то есть бүйір қабырғаларының қосындысы бізде 40 дейді, демек А плюс Б бізде 40-қа тең екен. Вот, трапецияның ауданын қалай табады бізде? S тең, 2 қабырғасының қосындысы, табандарының қосындысы 2-ге бөлеміз, және биіктігіне көбейтеміз. Вот, енді бізге екеуінің қосындысы бар, 40-қа тең екен, и биіктігін көбейтін саны керек. Биіктігі бізде, так, шеңбердің радиусы бізде 10 дейді, вот, 10. Вот, 2 кеселенген радиусы бізде шеңбердің, ол как раз трапецияның бізде биіктігін береді 20. Вот. Демек, 40 бөлінген 2 көбейтілген 20 болады бізде. 2 мен 20 қысқартамыз, 10, 10-ға 4-ті көбейтіп 40-ты көбейтсек 4 шығады екен. Вот есептің жауабы сонда бізде B нұсқасы екен. Вот, басында айтқан заттарды сонда жаттап алыңдар. Трапецияға іштей шеңбер сызуға болады. Тек қана егер бүйір қабырғалары тең болса және қарама-қарсы қабырғалардың қосындысы бір-біріне тең болса. Келесі бізде синус альфа 8 бөлінген 17 деп берген. Альфа бізде 90 және 180 градустың арасында жатады дейді. Вот, то есть екінші ширегі.
Так, енді синус екі альфа мен табыз. Синус екі альфа бізде қалай шылап тригонометрді? Синус екі альфа бізде 2 синус альфа, косинус альфа деп ашылады. Вот енді бізге синустың мәні бар, тек ана косинустың мәні жетпей тұр екен. Косинустың табу үшін формуласы қандай? Косинус квадрат альфа бізде 1 минус синус квадрат альфа береді. Бұл да формула. Енді осыны табу үшін мына синусты қолданамыз қазір. Сонымен косинус альфа түбір астында 1 минус синус квадрат альфа дейді. Так, квадраттасақ, мына бізде 64 бөлінген 289 болады. Енді азайтамыз. Мына 289 берем ортақ бөлім беріп, сонымен 289-дан 64-ті азайтсам, 225 қалады менде. Яғни 289 түбір асты. Вот. Енді мынаны түбірден шығарсақ бізде, мына негізі квадратты мына жаққа берсеңдер, негізі сол жерде плюс-минус болады алды. Плюс-минус 225 бізде 15 болады, түбірден шықса 289 17 болады как раз. Енді мына плюс либо минусын алатын біз как раз мынаған қараймыз. Бізге осы ширекті сол үшін берген. Мына бізде ширек болса, екінші ширекте косинустың таңбасы қандай? Плюс қой, ай минус қой. Демек, мына бізде минус 15 бөлінген 17 болады екен. Вот. Синустың мәні бар, косинустың мәні бар, енді істейміз. Просто мәнін табу керек. Синус екі альфа мынау. 2 көбейтілген 8 бөлінген 17, көбейтілген минус 15 бөлінген 17. Сонымен көбейтсек, үстінде мынау 16 болады, 16-ға 15-ті көбейтсек. 240 шығады екен. Астында 17 289 болады. Минус. Вот осы есептің бізде жауабы А нұсқасында тұр. Так, келесі. А векторы бізде 3-ке тең дейді, Б векторы 2-ке тең дейді, альфа бізде 60 градусқа тең дейді. Олардың арасында бұрыш 60 екен. Бізге А және А плюс Б векторларының арасында бұрыштың косинусын табиды. Екі векторының арасында бұрыштың косинусын бізде былай табады. Екеуінің скаляр көбейтінсін, а плюс бұны давайте бір n деп алсақ, а көбейтілген n бөлінген екеуінің ұзындығы, екеуінің ұзындығын көбейтінсін, бөлеміз осыны. Вот осылай кезде бізде ылғида косинус шығады. Екі вектордың арасында скалярын екеуінің ұзындықтарын көбейтінсіне бөлу керек. Енді екеуінің скаляр көбейтінсін тапсақ, а көбейтілген n бізде, сонда не болады? Скаляр көбейтінсін екеуінің. Вообще скаляр көбейтінсінің скалярдың формуласы бізде ұзындықтардың көбейтінісі көбейтілген арасындағы бұрыш. Вот. Скаляр көбейтінің формуласы бізде осындай негізде. Демек, мына жерде не болады? А-ның ұзындығы көбейтілген А плюс Б-ның ұзындығы көбейтілген косинус 60. Демек, мынаны былай көбейте салсақ болады. А квадрат көбейтілген А плюс АБ болады. Көбейтілген косинус 60 бізде 2-тен 1-ге тең. Енді а квадрат бізде 9-ға тең, екеуінің көбейтінісі 6-ға тең, сонымен қысқарады, шұқылады 3-ке 9-ым 12. Все, скаляр көбейтінісі 12-ке тең екен. Енді ұзындықтардың көбейтінісі керек. А-ның ұзындығы бар бізде, модуль деп берсе, ол ұзындық деген сөз. А-ның ұзындығы бар. Енді а плюс b-ның ұзындығын біз байта аламыз. Кәдімгі қысқаша көбейт формасы сияқты ашасыңдар. Ұзындығы плюс минус тапқан кезде ұзындықтарын. А квадрат плюс 2АВ плюс В квадрат деп. Сонымен, А квадрат бізде 9 болады, 2 көбейтілген. Қанша? 3 көбейтілген 2 болады, көбейтілген. Ал жерден нені ұмытып кеттім? Косинусы бар, всегда. Косинус альфасы бар. Ұмытпаймыз. Жерде косинус бізде 60-қа тең. Сонымен, 2-ден 1 плюс В квадрат бізде 4 болады. Сонымен, 2-мен 2 қысқарды. Мынау бізде 6 болады, 6-ға 4-ім 10, 10-ға 9 болсам 19. Мынаның бәрі екі, кстати, түбір астында болу керек. Сонымен түбір асты 19 шығады екен бізде. Вот осылай. Сонымен не болды? Косинус альфа бізде тең. Үстінде бізде жаңа 12 шықты, бөлінген астында. Так, А-ның ұзындығы 3-ке тең, және А плюс B-ның ұзындығы жаңа таптық түбір астында 19-ға тең екен. 3 пен 12 қысқарады 4, сонымен 4 бөлінген түбір астының 9 бізде есептің жауабы С нұсқасында тұр. Так, келесі, егер А векторы бізде 3 минус 2, 2 болатын болса, С векторы 4, М және минус 2 деп берілсе, М-нің қандай мәнінде 3 А және 2-ден 1 С векторлары перпендикуляр болады.
екі вектор бір-біріне перпендикуляр болады. Екеуі бір-бірінің көбейтіндісі, екеуінің скаляр көбейтіндісі нөлге тең кезде. Вот сонда қазір үш мен екі с бөлімінен екіні тауып, скаляр көбейтіндісін нөлге теңестіре салса, қазір m-нің мәні шығады бізден. 3a дегенім менде мына 3-ке көбейте салам, просто 9 минус 6 6. 2-ден 1 с деген, то есть с бөлінген 2 ол бізде, сонымен 2-ге бөлсек 2, m бөлінген 2 және минус 1. И все, енді осы екеуінің скаляр көбейтіндісін тапсам, нөлге теңестірсем, онда мен қазір нормал жатам. Скаляр көбейтінің табатын екінші жолы бізде осылай координата берілген кезде x пен x-ін, y пен y-ін, z пен z-ін көбейтіп қосу бір-біріне. 9 екіні көбейтсем 18, минус 6-ға m бөлінген екіні көбейтсем 2 мен 6 қысқаратта минус 3 m болады. Потом 6-ға минус 1 көбейтсем минус 6 болады. Осының бәрі нөлге тең болу керек бізде. Сонымен 18-ден 6-ны азайтсам бізде 12 болады, но былай қарай барса 3 m болады. Сонымен 3 былай қарай бөлсем m тең 4 деп есептің бізге жауабы шығады екен. Сонымен есептің жауабы бұл жерде бізге c нұсқасы болады екен. Бәтті. Так, тағы да айта кетерлік жайт, бізде қазір 25-ші шағымға жазылып жүріп жатыр. Осы курстарымыздың бізде осы айда 3 курс өтіледі. Математика және физика және матсауаттылықтан. Вот математикада біз мынандай тақырыптарды өтеміз, қысқаша ковид формасы, то есть ең басынан бастап, соңғы интегралға дейін өтетін боламыз. Физикада да вот тоже бәрі басынан басталады, кинематикадан бастап, оптика, кванттық физика, тағы да басқа қосымша сабақтар тоже болады. Енді бұл курстардың бәрі бізде онлайн түрде өтіледі, то есть любой қаладан қатыса бересіңдер, сабақтарды тікелей эфир арқылы көресіңдер. Мысалы, тікелей эфир бізде белгілі бір уақытта болады, сол кезде сабаққа кіріп, тақырыпты үйренесіңдер. Бірақ сабақты белгілі бір себептермен жіберіп алсаңдар, сабақтар сақталады обязательно, оны потом асықпай көре берсеңдер болады. Және де курста біз былай тез-тез түсіндірмейміз, асықпай бәрін әрбір тақырыпты толықтай түсіндіріп шығатын боламыз. Так, жазылатын болсаңдар, бізде ВКонтакте кіріп, бізге жазсаңдар болады, немесе Инстаграмда да бізде толық ақпарат бәрі бар. Және де осы видеоның астына біздің нелерді қалдырам, данныйларымызды қалдырам, сол жерге жазып, курсқа жазылсаңдар болады. Келесі бізде теңіздіктер берген екен, 13-ші есепке былай. 1 плюс 2 минус 3х бөлінген, 2 дейді үлкен 0-ден. Давайте бірінші осыны жеке шығарып алайық. Ортақ бөлім береміз, 2 плюс сонда 2 минус 3х болады, бөлінген 2 үлкен 0-ден. Осы жерде 4 минус 3х бөлінген 2 үлкен 0-ден. Егер x-тің алдында минус тұрса және оң жақтан 0 тұрса, ылғи да алдын ауыстырмаған дұрыс сұрақ болады. 3x минус 4 деп ауыстырамыз x-тің алдындағы минусты. И басын ауыстырғаным үшін кіші деп жазамыз міндетті түрде. Сонымен осы жерден былай екі бөлсек пропорциясап не болып кетеді? 0 болып кетеді. Потом 3x минус 4 кіші 0-ден, 3x кіші 4-те, x кіші 4 бөлінген 3-тен. Бітті, біріншісінің ақиеті шықты. Екінші теңіздікті қарастырайық. 1 плюс 2 минус 3x бөлінген 2 дейді. Кіші бұл жерде 3-тен. Ортақ бөлім береміз 2-ден және 2-ден. Мына жаққа тоже береміз. 2 плюс немесе мына жақта бөлшектің бөлімін сұраса кетсек болады. Бөлшектің бөлімінде бізде ешқандай x, y жоқ. Поэтому бөлшектің бөлімін сұраса кетсек болады ортақ бөлім бергеннен кейін. 2 минус 3x кіші 6-тан. Сонымен неке болсақ 4, 6-ның бері қарай келсек минус 2, 3-ті ары қарай апарсақ 3x. X үлкен не болады? Минус 2 бөлінген 3-тен. Вот ответ таптық. Минус 2 бөлінген 3-тен үлкен 4 бөлінген 3-тен кіші деген сөз бізде минус 2 бөлінген 3-тен 4 бөлінген 3-ке дейін деген сөз болады. Ол бізде D нұсқасында тұр екен. Келесі f от x. X квадрат функциясы үшін графигі A 2 және минус 1 нүктесі арқылы өтетін алғашқы функциясын табамыз. Енді көп сұрайды, бұл жерде алғашқы функциясын таба саламын былай и оңай деп. Негізінде жоқ, бұл жерде бәрінде x куб бөлінген 3 деп тұр, бірақ жанында қосылған саны бар екен. Біз білеміз, алғашқы функцияны тапқан кезде, интегралын тапқан кезде плюс c дегені болады бізде. Вот. А бізге вот c-ны тапсын деп берген. Мына аралықты бізге не үшін берген, мына координатаны 2 және минус 1. Бұл деген сөз x-тің орнына мен 2-ні қойған кезде мен y-ім минус 1 шықты дейміз. Сонда мына тең y дейміз. Вот. Сонымен вот x-тің орнына 2-ні қойған кезде y-ім минус 1 шықты деп санаймыз. Сонда x, y. Вот осылай жаттап аламыз. Келесі жерде осылай сұрақ қойса, осылай есептесе
осылай жасайсыңдар қазір. Сонымен минус 1 тең x-тің орнына нені қойдық біз? 2-ні қойдық, 2-нің кубы бізде 8, 8 бөлінген 3 плюс c. Өстіп c-ны тауып аламыз. C-ны бай 8 бөлінген 3-ті бай қарай жіберсем, минус 1, минус 8 бөлінген 3 болады. Ортақ бөлім 3, сонымен минус 3, минус 8 бөлінген 3, сонымен минус 11 бөлінген 3 екен. Бітті демек, x куб бөлінген 3, минус 11 бөлінген 3 деген сөз. Ол бізде c нұсқасында тұр міне. Келесі, y тең x минус 1-дің квадраты плюс 5 функциясының экстремдарын анықтаңыз дейді. Енді экстрем табу үшін бізге бұдан бірінші туынды алу керек. Туындыны қалай аламыз? Туындыны алу үшін бірінші мынаны ашайық қысқаша көй формуласымен. X квадрат минус 2x плюс 1 болады. Енді мына жақта 5 қосылып тұр, сонымен плюс 6 болып кетеді. Енді туынды алу бұдан оңай, сонымен x квадраттың туындысы бізде 2x, минус 2x-тің туындысы бізде минус 2. Вот туындысы осы. Туындысын табамыз. Иә, потом туындысын тапқаннан кейін бізге өсу аралығын табу керек. Өсу аралығын табу арқылы қазір біз экстремдарын анықтай аламыз. Өсу аралығын табу оңай. Туындысын алып, нөлден үлкен немесе тең дейміз. Сонымен x үлкен немесе тең 2-ден, x үлкен немесе тең 1-ден деп шығады. Сонымен санды ұсынсамыз 1. Ие қарандар, үлкен жағында өсіп жатыр дейді. Үлкен жақ бізде мынаяғы. Вот, үлкен жағында өсіп жатыр. Демек, өсіп жатқан арқылы біз мынандай стрелка қоямыз. Демек, мынаяқ өсіп жатса, мынаяқ наоборот кеміп жатыр деген сөз ғой. Демек, кеміп жатқан арқылы біз мынандай стрелка қоямыз астыға қарай. Вот осылай сызғаннан кейін бәрін общий дөңес болып тұрған жер былай бізде минимум болады ылғида. Мынандай тауып тұрған точкалар ылғида максимум болады. Осының бәрін негізі курста біз тоже қарастырамыз. Сонымен мына 1 деген точка бізде минимум екен. Вот енді осы минимум нүктесіне келіп мына функцияны өзіне қоямыз. Сонда бізде y минимум шығады, ординатасы шығады. Вот, сонда бізде 1 шықты, 1-ді қойсам, 1-ден 1-ді қойсам 0, сон 0-ге 5-ті қойсам, әрине y бізде 5 шығады. Сонымен 1 және 5 бізде y нұсқасында тұр екен. Есептің жауабы осы. Так, осымен бізде нұсқа талдау аяқталды. Көріп тамашалағандарыңа рахмет. Енді курсқа жазылатындар болса, видеоның астына бүкіл ссылкалар бәрі болады. Және де ұбт-да сендерге сәттілік.